Ыбырай Алтынсарин жан-жануарлардың дауласқаны. Жылқы, түйе, сиыр, қой, ит, тауық, тышқан және бөтен жан-жануарлардың бәрі де адамның жылына ағалыққа таласты дейді. Жылқы айтты: мен адам үстіме мінсе алсын жақын етемін. Күшімді болса көреді, сүтімді болса ішеді, қылыма дейін арқан істейді. Адамға менен пайдалы мал жоқ, жыл ағасы мен боламын деді. Түйе айтты: сен адам жұмысын қылсаң, арпа, сұлы, шөп асайсың, тамағың үшін құл болдың. Мына мен сен көтере алмайтын ауырды көтеріп, неше айшылық алыс жерлерге барамын. Аш болдым деп арпа, сұлы сұрамаймын. Көде болса көде, жусан болса жусан, не кез келсе соны қорек етіп, табылса су ішіп, табылмаса шөлге де шыдап жүре беремін. Жылағасы болу маған лайық деді. Сиыр айтты: адам егін ексе менімен егеді, сүтімді ішеді, құрт, май істейді. Қой айтты: мен болмасам қазақ үйін немен жабар еді? Жүнімді алып киіз істейді, жабағымнан күпі тігеді, арқан, жіп еседі, сүтімнен құрт, май алады деді. Ит айтты: мен болмасам сенің күбіңді не ұрлап, не қасқыр жеп таусар еді. Сенің бәріңнің мен бақташыңмын. Дұшпан көрінсе, үріп абалап, еме хабар беремін. Тауық айтты: мен болмасам кісі ерте тұрып, жұмысына бармай ұйықтап қалар еді. Мен таңертең тұрып шақырып, хабар айтамын, таң атты деп. Көп отырса жұмысынан қаларсың, жатар уақыт болды деп, түн ортасында да шақырамын. Кеш болса тағы шақырамын, демалар мезгіл болды деп деді. Тышқан не дерін біле алмай тұрды да, бір түрлі қулық ойлап жиналған көпке айтты: бұл таластан ештеме өнбес, жылды қарап тұралықта, кім бұрын көрсе, сол жылбасы болсын деді. Түйе өзінің биіктігіне сеніп, менен бұрын кім көреді деп тышқанның сөзін қостап, бәрі де жылды қарап тұрды. Біраздан соң тышқан жорғалап, түйенің үстіне шығып, өркешінің басына мінді де отырды. Сонымен бәрінен бұрын жылды тышқан көріп, хабар беріп, жылдың басы болған. Түйе бойына сеніп құр қалды деген сөз осыдан қалған екен. Міне достарым, Ыбырай Алтынсариннің бұл әңгімесі де жан-жануарлардың адамға тигізетін пайдасын білдік. Қазақтың жыл басына лайық болу үшін автор оларды айтыстырады. Кейіпкерлердің қай-қайсы да адам үшін өте қажет ақ. Мен сендерді Ыбырай атамыздың әңгімелерін оқуға шақырамын.